ойын бос берен, қолдауын аямасын осы менен. Бабым мен бағым жанып тұрса бүгін, қара кер тұлпар дайын көсілерім. Ассалаумағалейкүм сәтбаевым, өзегімді тұр міне тесіп өлең. Кеншілер қаласына мен айтыс келт, аман жол аға бастап есім ерін. Алла деп аламанға түстік біздер, Тәңірдің басқа берген есімімен. Сәтбаев қолыныңды қолдап отыр, соған сай абыройыңды өсірерім. Өзіміздің ауылда дода болса, не қылып өрлемеймін төсінеге. Сәтбаевтің намысын еу қорғамасам, сен де тудым деп айтам несінде мен. Болғасын, бол кейеді жерде думан, ақындар айтып жатыр елге түрлән. Байқасам ақындардың барлығынан, жасым кіші болыпты әлде тұлғам. Бала деп олар мені менсінбейді, кәдімгі құлындайын кенже туған. Бірақтағы олардан нарқым бөлек, орыным есікте емес төрде тұрған. Бәсім биік олардан ей, өйткені мен Сәтбаев перзентіңмін сен де туған. Көмейінен тұрғасын қазалағып, халықтың да жүретін назар ауып. Қобастан қуырдақтың етін алар, қосаяш қал жақсы ма не жаңалық. Айтпасаң да өлеңді сен төкпемен, талай дұрып ап жүрсің телпекпенен. Айтыстың аруы деп соңғы кезде, жүкең сені додадан шеттетпеген. Шертіп қалып талайын сая күнеу, жеңіп жүрсің шайырды тер төкпеген. Десе де сенен неғып шошынайын, сенен де мықтыларды өртеп кегем. Қанша мықты болсаң да еу қорық баспын, атымыз бар емес пе еркек деген. Мен қалай мынау елге жаршы емеспін, теңізге қосар үлес тамшы емеспін. Еліме бір қызықты айтайыншы, сөзден сөз шығып жатса ерсеместім. Бұрын ұлғи жұпталып еркектермен, қырғысып сахнада еу қан шегестім. Бірақ бүгін сая гүл жұбым болып, қуанышты мендегі өлшемес кім. Сен дішіңнен қуанып отырдың ба? Бір көрмекке мына мені еу ентелеп шын. Қыз бен жігіт айтысын қыздырайық демеймін, саған лайық көршемеспін. Айтыстың ағау дүйі өзің болсаң, су жаңа мен кеп тұрған мерседеспін. Қас қайып айнырдайын қарсы тұрсаң, мен онда түр аман жол сал шегестім. Негіз жігіт қыз көрсе балбұл жанат, демеймін онда істеу он шемеспін. Мен негізі сая гүл жасық емен, арулардың жүрегін өртеместім. Арқаға келім бол деп еу қыстамаймын, бірақ та болам десең қарсы емеспін.
еркелеткен ағаңнан алар үлгі сабағаң көп. Айтыс, мен ағауди болғанда сен тик осың, қуанып отырсың ба құбалам деп. Қарғамау ағау дейді не қыласың, бұл кілтін әлі машинаның бұраған жоқ. Пұлтын сенің қолыңа бергенімен бәрібір жүргізетін праваң жоқ. Ай-ай-ай-ай-ай-бе. Соңынан әпекеңнің ере тұршы, көңіліме ақмақтадай сене тұршы. Менменен айтысады дегеннен соң көрермен қып жинапсың көп оқушы. Бауырмен бауырмал елден шыққан, мағанда көңіліңді бөле тұршы. Қолын соғып отырар ән айтқанда, бір-екі сыныптасыңды бере тұршы. Ай-ай-ай-ай-бем. Сұрасаң жақсы менің қал жайымда, баптап жауап берейін балдай ұлға. Қалам десен қарсы емеспін деп қояды, ерсініп қармақ салып нән жайыңға. Қалам десем сонда мен кімге қалам, өзіңнің оған жетпес жағдайыңда. Кәмелетке толмаған бал екенсің. Бұл жақта сахна сыртындағы атмосфера мүлдем бөлек. Бұл жақта жас ақындар айтысқа қызу дайындық үстінде, соның біреуімен тілдесіп көрейік. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, Аллаға шүкір. Қай қаладан келдіңіз? Тараз қаласынан келдім. Айтысқа деген жалпы дайындығыңыз қандай? Айтысқа деген дайындығым жақсы, Аллаға шүкір. Енді бабымыз бен бағымыз қатар келсе, бір жүлдеден көрінетін шығармыз деген ойдамыз. Құдай біледі енді бірақ. Жалпы айтысқа келгеніңізге қанша жыл болды, және де оған не түрткі болды? Айтысқа келгеніме, негізгі айтысқа келгеніме біраз жыл болған жоқ. Негізгі айтысқа келгеніме біраз жыл болды. Ал бұлай айтыстың осы сахнасына шығып, кішкентай кезімнен 6-шы кластан бері жүрмін. 6 сыныптан бері айтыста жүрсіз, иә? Керемет. Сәтбаев қаласына алғаш келдіңіз бе? Жоқ, Сәтбаев қаласына бұған дейін келген. Бұл өлкенің тарихымен де, бұл өлкенің адамдарымен де жақсы таныспын деп ойлаймын. Қазіргі тікелей эфирде сіз Ақшам телеарнасының көрермендерімен қауышудасыз. Ақшам телеарнасына деген бір өнеріңізді паш етсеңіз. Я гүлге бар менің сөгісімде, сөндеттелген жерімді қайдан білдің? Шалбардың емес пе еді ол ішінде? Пыраваң жоқ деп маған айта көрме, басыңыз ауырмасын ей ол ішінде. Қазақтың жігіттері көлік түгіл, ие болған шаңыраққа оны ішінде. Қорада қозыдай боп көрінгенмен, қошқарлы қылмайды мол өрісінде. Ай-ей-ей-ей-ей. Айт
істеп кеңейеді ау керегесі. Тарт істеп тозады елдің делебесі. Қырымның астрономы Черних деген бір жаңалық ашып ет бөлегесі. Ғарыштан ғалам шарды паш етіпті, тең келмес деп Гималай Эвересі. Міне сол ғалам шарға Сәтбаев деп ат беріпті, сөзімнің себебі осы. Сәтбаев деген қазір ғалам шар бар, ғылымның жүріп тұр ғой еу және көші. Сондықтан атамызға қол соғайық, өлсе де биік болған дәрежесі. Сәтбай планетаның өзі ғаны шеу деп аталса, атағы аспандады деген осы. Запыранын ер айтса зар қақтыра, залымдардан өз елін қорғапты да. Бір жер бар Сәтбаевтің сырт жағында, кезінде толы болған бар жақсыға. Шымболаттың жырына арқау болып, талайдың жүрегінде еу қалмапты ма. Ол төртінші аталған елді мекен, көбісі білу керек ол жақты да. Бірақ сол төртіншінің айналасы біз мүлдем ойлағандай болмапты да. Жан жағынан ентелеп шақты қазып, кені керем деп көбі болжапты да. Опырылып осыдан жердің беті, ақыр заман ақыры орнапты да. Жер астында қап қойып талай үйлер, көбі жүр жаратқанға арнап дұға. Аттырып динамитпен сатыр сұтыр, қарапайым халықты сандалтты да. Бір кезде сол аттырған дауыс шықса, аласың үй ішіңді қорғаптына. Шымболатта дәл осы жерде жатыр, күтпекке жұмақтайыны зор бақты да. Бәрінен де ұят болды сол кісіден, ұрпақтары биетін қорлапты ма. Тарыс күр саттырып еу жердің астын, тыптыны шатқызбады ғар уақты да. Батасын беріп тұрса қаймана бар, сая гүл сұлуын боп сайлана қал. Арқа ақындарының кенже седім, үйленбей тау менен сай ойға барар. Аяқтандырамыз деп енді сені, ағаларым айтып жүр жарнамалар. Тәуір қызды абызал кездестірсең, той жасаймыз дейді мұны ойғала бар. Ағалар сол тәуір қыз жанымды отыр, кішкене қырсыққан мен еу қайда барар. Міне сол ағаларды білгін келсе, сая гүл қазыларға ауғарап ал. Аман жол айтпай дидар тілеш мақсат, мына саған болашақ еу қайнағалар. Сондықтан да сәлемің түзу болсын, әңгімеміз болмасын майдаланар. Ау саяш ескап отыр сол бір жайды, жүре берсең дүние еу оңдырмайды. Жаң айтқан көкелерді ұмта көрме, мүмкіндігің ол сенің ең бір жайлы. Абзалға сау бол деп қол бұлғасаң, қайнағалар сағанда еу қол бұлғайды. Әбекеңнің көнсеңіз айтқанына, финалға жол ашылар алдыңдайғы. Інінің қамын жеген ағалар бұл, ешқашанда бауырын қорғылмайды.
абзалдың көнсеңіз еу айтқанына, жүлдесіз олар сені қалдырмайды. Гүл деп маған ұнап отыр, қиылып қазылардан сұрап отыр. Базардан барби көрген бала құсап, ағаларына алып бер деп жылап отыр. Маған көнсең финалдан құлатпайым деп, бұл баланың көңілі құлап отыр. Финал үшін көнетін қыз емеспін, мені қалай бұл інім сынап отыр. Өздеңіңді тауып ап ойнағайсың, балақай әпекеңнен жырап отыр. Ай ей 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 бе, сен мені әпекеңе балағайсың. Бауырымның көзімен қарағайсың. Үйленетін қыз отыр деп дәл жанымды, көңілімді бекерге жаралайсың. Қарағым аспандағы айдармандап, аяғыңның астына қарамайсың. Сен әлі ағаларыңа қол баласың, боз баласың, біспеген шалағайсың. Отау иесі болуға жараған мен, отағасы болуға жарамайсың. Ай ей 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 бе, 13 отау иесін біліп жатқан бауырым, бұлақ бардай тілің даққан. 13 отау иесі десе болды, көп адам үйлену деп шуылдатқан. Анығында бұл сөздің мәні қандай, жұртыма жөн шығарау сырымды ашқан. Еліңе қорған болар жасқа жеттің, дегені ғой бағалап құныңды асқан. Бұрынғылар 13-те тұлға болған, етейін бабаларды бүгін мақтан. Бұқар жырау 13-інде көмейдегі шабыттың шоғын үрлеп жырын жаққан. 13-інде елмен жердің мұңын сезіп, шын болаттар шындықты шырылдатқан. Үшінде Қазыбек бей қалмақ қаны, қон жиған қон тайшының жынын қаққан. Он үшінде Жидебай ағыбайлар, жау қайтарып құлатпаған туындаттан. Айта берсем таусылмас бабаларым, ел жұртын артық көрген жұмыр бастан. Ал бүгін 13-тегі балағандай, суын сүрте алмай жұр мұрындаққан. 30-ында отау есі боп жатқандар, 70-інде жаспын деп қырым басқан. Жігіттер жеңілдетіп алмас екен, кешегі бабалардың жүгін батпан. Ай ей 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 бе, жыр желісін жөн болар үзбегенім. Жұртты көрсем жаныма жыр келеді, Бұқар жырау көмекей әулиеді, халқына қаннан артық дүрбеделі. Елбасы соңғы жазған мақалада даланың жеті қырын тізген еді. Ұлы дала тұлғасын дәріптеуді дәл осы мақалада үндеп еді. Ұлы дала тұлғасы деген кімдер, тытыты емес еді бұл дегені. Ұлы дала тұлғасы бұқарлар ғой, тарихта терең қалған ізбедері.
Қарағанды елі ғана тойлап жатыр. Осындай мерекені шын келелі. Комсомолдың 100 жылдығын жаппай тойлап, сыртымыздан дос дұшпан күлген еді. Күн көсемнен кем қылма жырауыңды, тұлғасының қадірін білген еді. 300-дің басын қосқан Абылай ханға ақылшы боп Бұхар жырау жүрген еді. 350 жылдығын 300 болып тойламасаң атыңа сын келеді ау. Ай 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 бе. Құрдастар қайдасыңдар, толағайым? Мен мына балаларға жоламайын. Бала менен бала боп мен отырмын, жалғызға бақсы көмген моладайын. Үйленуге асықтың неге сонша? Сағат сайын ер жеткен баладайын. Абзалау асықпашы, асықпа деп залдан да айғайлады жаң ағайын. Қозымау асықпасаң өз құрдасың, баян сұлу байып, баян сұлу басыңа қонадайын. Қайнағаларға бір қарап қояйыншы, үйтпесе бал дегенің болады айым. Әй, бірақ халқым барда жасқанбаймын, бәрі менің жақыным жамағайын. Кеше ғана мақсат пен айтысы бен қазы болып отыр ғой қомағайым. Қалжыңдасып үйренген қарсылас ет, қайнаға дей алмаймын мен ағайын. Өзімнен жасы кіші сіңлім бар ет, көздері мөлдіреген танадайын. Күйеу емес күйеу бала болсаң қайтеді, ниет етсең бұл істі жобалайын. Мақсатты қайнаға деп атағанша, мен сенің қайнап екең бобалайын. Ай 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 бе. Аяшты естідің бе ауағайын, кіргізгендей болды ма жанарайын? Қыз болған соң әрине қырсығады, сол үшін қалай оны табалайын? Мақсатты қайнаға деп айтпайым дейсің, есіңізге осыны сабалайын. Керсінше қайнапкең боламын деп, сіңілін маған бермек баладайын. Көңілімді қалдырма деп айтып ем ғой, жаңа ғана сая гүлі сағанайым. Қоырып берейін өз бидайыңды, саған берер жауапты жобалайын. Мен сені қайнап кеде боу атағанша, сіңіліңнің жезесі бобалайына Кім жақтырар аяқтан тұсалғанды, кім жақтырмас ойласа сарманды. Бірақ бүгін бізге бір бұқар керек деп сарнаймыз, әйтпесе бұл қоғам жұтан қалды. Бірақ та сәл тарихқа көз тастайық, 37-те өлтірдің нығарманды. Мағжандарды өзіміз атпап бедік, бұқараны ойлайтын бұқарларды. Сана бұғау ал жерің азат болса, қайтпек керегісіміз мазақ болса. Халық жауы деп айттық сәкендерді, мұрыныңнан сауғалап қанаққанша. Міне сол бұқарларды елемебек,
қайтейік қазақ байғыз азақ қанша. Бұхарда Алла қазаққа еу береді ғой, Бұхарға құлақ асар қазақ болса. Сананана боталады, адал ұл атасынан шіркін ай боталады. Арнасам сая күдіге осынау әнді, қалмасын аз боп елдің шіркін ай шапалағы. Өсірімдері кермейіғым, сап отыр біздері кеде, шіркін ай көз қиығым. Кешегі кәкімбектері жырға қосқан, сен бедің жез қамыз олды, шіркін ай жез қиығым. Айларыны жүрсем далып, сая көді қозғадың ғой, шіркін ай бір жердан ой. Шомылған айдыны көліде сіз бір ақ ол, тұйғындай төңкеріліп, шіркін ай әлсем қағы. Жаратқаныма жар бол дерім, Ұлытау сәтбайыпты, шіркін ай ордам көрем. Басыңнан бақыт құсыңа аумасыншы, тауыңнан ұллар құсын, дүнияй ауған менен. Басыңнан бақыт құсыңа аумасын ұшы, тауыңнан ұллар құсың, дүнияй ауған мені. Ей абзал, абзал, арландардың ізедің, ағалмастың жүзедің. Тебініп маған отқан мен, тұрымтайдай ауыл едің. Қырандайын қалықтап, сұңқардайын түлегін. Әміре дейін әнші боп, әлемге жетсін дауысың, қазақ болсын тірегің, байғозы дайын батыр боп, түкті болсын түт жүрегің, Әли хан дайын арыс бол, сүйе білген шын елін, ал енді бауырым аман бол, осы болсын тілегім, Сәтбайыптың қаласы, қазынал елдің бір едің, сақанасында сайратқан, шабытымызды балқытып, шапалағымен қайнатқан. Көргенше ешен сау боп тұр, даладай дархан дүредім. Әй, бәрекет. Рахмет, тамаша айтыс болды. Айтысты бастаған бауырымыз